Хей, бәріне сәлем, достар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен бүгін әдеттегідей Жасұлан. Достар, короче, мен деген жай блог бола ма білмеймін, өйткені менде тым идея жоқ, не істейтінімді. Короче, үйде жүрмін, гелик та жоқ айдайын десем. Аслан да кетіп қалған. Не істерімді білмей жүрмін, достар. Айтпақшы, достар, кетіп қалса кішкене тағы да өзгеріс жасаған болатынмын. Короче, ана гараж жапсам, мән бермей қойыңыздар, достар. Есігін мына жаққа ауыстырдым, и достар, сосын мына жақта кіреберіс негізі деген кіреберіс мына жерде аяқ киім не істейтін болу керек. Достар, кухняны кішкене үлкейттім, бізге кухня кішкентай еді ғой, кішкене кеңдеу қылып осындай люстралмен. Мында, достар, обзор істеме бүгін, бірақ обзор істелді ғой бізде. Не істесем болады екен онда? Так, бүгінгі видеода, так, мына жақта телевизор, оны ауыстырмаймын ол телевизорды. Мына жақта Ваня бізде, все жедел отыр екен, отыра берсін онда отырса. Так, жоғарыда көрсетейін сіздерге. Так, мына Асланның комнатасы. Так, сол айтпас қызыл еді ғой, сол серіге ауыстырып алды өзінікін. Айтпақшы, мына жақта туалет, оны білетін шығарсыздар, ауыстырдым ғой өткен бөлімде, обзорда көрген шығарсыздар. Так, мына жаққа мінейік онда. Мына менің комнатам ғой, достар. Өткен бөлімде осылай ауыстырған болатынмын, білесіздер, өткен бөлімде түсірдім, по идее. Все, достар, а, достар, айтпақшы, мен өзім скин туралы видео түсірмедім ғой, давайте өзім скин. Так, достар, мен, короче, өз скинімнен үй соғатын боламын мұнда. Мұнда аяғын так былай, былай, и осылай төрт төрттен. Так, қалай біздің скин осылай екен. Все, так, оны соғамыз былай, былай. Ауылда өзім скинімнен салған үй болады, достар, гигант. Так, мындай, мынау қате болып кеткен сияқты. Мынаны былай и мынау былай, осылай. Так, екі шетіне былай кетеді. Так, скиннің үстіне, так, трикосын бастайын онда. Трикомды қара екен де, осындай, осындай. Все, все, болды. Так, енді былай қарай көбейтеміз қаншалықты созып. Так, мына былай, былай. Давай, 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 давай. Мынау осы болып қалар, жоқ, кішкентай болып қалған сияқты. Кейін үлкейте саламын. Так, бірінші футболкасын өлшеу керек бізге. Так, мынаны былай, былай істеп тастасам, тез бітіру керек, достар, негізі. Так, осылай екен менің скинім. Так, сосын скиніме үстінде блок дайын тұр. Үстіне мынаны былай, былай істеп тастай қоямыз. Так, мынаны істейміз осылайынан. Так, мынау былай кетеді. Сеттік, мынаны да бітіп қалдық па? Так, мынаны былай үлкейтіп жіберсем, мына екі шеттерін түсіріп тастаймыз, денесі үлкендеу болады. Ананы былай, былай қойып тастай салайыншы. Так, шаршап кеттім ғой. Так, мынаны былай қоямыз. Так, бұған не істейтінімді білмейтінмін, ары қарай ішіне. Так, осындай үлкендік болар деп ойлаймын. Енді тым үлкен болып кетті деп те айта алмаймын, бірақ жалпы нормально, жалпы нормально. Все, енді біздер мынандай, бізде не бар еді да, баушик, бау. Оған біздер жатырмын. Бірінші мынандай баудың салыстырмасын біліп алу үшін бізге мойын істеу керек. Короче, осындай екі. Аппа, аппа, все, ұқсап жатыр. Жалпы, достар, өзіме алмайтардан қараңдаршы, менен копия болып жатыр уже дене мен аяғы. Енді мына жерге бау істейтін боламын қазір. Так, бізде қара и асты кішкене нелеу екен да. Дегенмен оны неден, қаяқтан алсам екен? Мындай блок бар ма еді өзі? Так, бірінші мындай несін істеп ала берейін. Блок табармыз, достар, или ақшылдау қылып ала берсем де болады, достар, негізі оны. Так, мынаны былай, ақшылдау біреуін ала салайын, бетоннан серый, ашық серыйді ала саламыз. Все, болды, достар, осындай болады. Міне, оппа, нормально, достар, ұқсайды кішкене болсын. Енді бізге тек осыны істеп болғаннан кейін қолы мен басы қалды, достар. Так, мен жаңа бауын қарап алып жатырмын. Мынау былай, мынау былай, мынау былай, мынау былай, мынау былай. Все, так, енді түсіреміз да, мынаны қоямыз. Міне, әдемі ұқсады ма? Ұқсады ғой. Все, болды. Қолы мен басын сразу істеп тастасам болды ғой, басқа не керек деймін да. Қолын да қалсам болады, қарап алу керек негізі оны. Қолым осылай, балының астынан біреу кетеді екен, все. Сынып алдым десем болады. Так, мына сындырып тастайын, так. Былай бастаймыз ғой енді. Былай, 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 все, так, мына былай кетеді. Так, былай, все. Так, мынаны қалай істесем болады екен? Так, мынаны былай істейміз, все, так, болып қалған сияқтымын. Бұны да, так, екінші қол, бірінші қол дайын болған бізде, так, екінші қол да дайын болып қалды енді. Так, и бізде соның басы қалды. Осы қолын істеп болайын қазір дегенде алақанын саламыз. Мынаны былай істейміз, все, алақанын салып тастайын қазір. Алақан деген енді қолын. Короче, осындай салып тастаймыз, все, достар, әдемі шығып жатыр. Деген бізге басын басып кете беру керек еді негізінде. Так, все, достар, болып қалдым мен уже деген. Так, басын шеттерін қоршау керек, сонымен дайын. Жалпы скин қоршап тастай саламыз ғой. Так, қараңдаршы, әдемі да, менің скинім алмай қалды да. Копия болып тұр ғой. Так, мына жеріне не салып жібереміз? Алдыға шығып тұратын не болады ғой. Так, мына жерге мына сындыр. Мына жерден былай кетсін, все. Все, достар, әдемі, қараңдаршы, міне. Жоғарысында бір зат болып тұр один. Так, тұра берсін, мен мынау алып тастай саламыз, все, болды дегенде. Шеттерін оп оңай ғой, қоршап тастай қоямыз. Так, құлақ салайық онда бірінші. Короче, мына біздің құлағымыз онда. Екінші құлағымызды салайық. Опа, сынбайтын құлақ қой ол деген. Сөйтіп мынаны істейміз енді. Шашын істеу керек десез, осылай, осылай, осылай. Тез істеп тастай қоямыз ғой шашын деген. Мынаны зат бізге мынаны да былай істеу керек сияқты. И мына жерден былай, мынаны былай істейміз. Зат мынаны былай тесілу керек бізге. Опа, все, болды. Зат бина өліп кетті ғой, не жібереді. Оп, мына қарадан түсі дұрыс көрінбейді екен, жалпы сізге көрініп жатқан шығар деген ойдамын енді, не болса да. Тұтындар, мынаны осылай істесем, или жоқ, сразу қараңғы болып кете берсем болады екен. Так, былай істесем болады, бұл да жалпы көрейік қазір. Так, енді бізге мына жерге мынандай не қою керек қой, денесінің затын. Ой, короче, сондай терісінің несін. Так, енді бізге мынаны жоғары көтереміз. Сындыр мынаны. Былай, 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 иығы көрініп тұр мына жерден. Енді болып қалдым уже, тек артын жуамын енді, сонымен болды, үстін жуамыз. Неге былай істедім енді, мен қазір көрінбей қалатын болды ау. Жақсы істеп тастаймыз, достар, сразу, сразу. Достар, құрт бәріне жазылып, лайк басып, коммент жазып отырайық. Достар, видеоларыңыздар деген жалпы негізі қызықты ғой. Так, мына үстінен вообще көрінбейтін болды ғой енді. Жабайын енді, маған кішкене осы көрініп тұр. Яркісін көбейтермін, достар, монтаж кезде. Так, мынаны былай істейміз да, мына все. Ар жағына жабу керек екен, міне. Достар, менің скинім дайын жалпы. Мындай артынан мындай бірдеңелер істеп тастай қоямыз. Кішкене ұйқасып кету үшін. Так, все, болды, достар. Короче, мен немнен салған, менің скинімнен салған нем дайын. Скинім гигантский. Деген бізге ішіне андай не істеу керек. Мына жаққа, короче, есік қоятын боламыз біз деген қазір. Шошқа деген дұрыс. Так, лестница салайын да. Мінгізіп тастау керек бізге былай, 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 былай. Так, до конца апарамын қазір. Так, мына лестницаны қойып тастаймыз, все. Так, енді лестница бітті, бізде бәрі бітті. Так, енді жоғарысына барып, короче, мынаны бассейн қыламын ба деп отырмын жалпы. Секіретін жерден. Так, бізге железный дверь керек енді. Так, астына плита қойып қоямыз железный. Так, қандай плита қойсам болады? Или мындай ағаш жоқ, железный болса, железный бола берсін. Так, Оппа, оппа дейміз да, мына жерге былай кіреміз да, мына жерге екеуін қойып жібереміз. Все, болды. Енді кеттік, жоғарыға мінетін боламыз. Кеттік до конца жоғарыға. Мінеміз, мінеміз, мінеміз. Мына жерде бір не тұрып қалған сияқты. Бүйтіп барасың да, бүйтіп сындырып жібересің. Все. Так, енді бізге шеттерін бүйтіп не істеу керек өту үшін? Оппа дейміз да, бәрін түсір. Бұл жақта мен мына жерді сындыруым керек болады, бірақ оны сындырсам, скинім ұқсамай қалады. Достар, жақсы болса, көктем келе жатыр, тек әзірге істеп қоя беріңіздер. Кейін жазда ма, әйтеуір алып тастай қоямыз қайтадан орнына. Мына былай кішкене, тек осындай төрт не тесіп қояйын, төрт пиксель, төрт блок. Қазір не істеуге екен? Мен мына жерден секіретін болу керек, сол үшін мына жерді тестім. Жалпы ұқсайды деген ойдамын. Или ішіне андай не салып қойсам, достар, сары болып тұрады ғой жалпы, сарғыштау ішіне. Қараңыздар, так, сонымен де 24-ке түсіп қалған. Майнкрафттың кішкене қатып жатыр. Көтеріп жатырсыздар 30-ға. Все, 60 болды. Достар, мен осындай істеп қойсам, жалпы, міне, достар, все болып тұра берсін. Ұзақ болды, үлкен. Жалпы осы болады деген ойдамын. Енді шеттеріне андай темір салып қоршап қоямын. Бірақ енді қыста істеп жатқан мод бұндай бассейнді ойбай, жер қойып кетті ғой. Так, оны сындыра саласың ғой. Мына жаққа бүйтеміз да, мына жаққа қойып жібереміз. Достар, менде не, 20-ға түсіп қалып жатыр, 19. Так, мінеміз, достар, қазір көрсетемін мен не істегенімді. Мінген кезде осылай мінеміз да. Ой, достар, қатып кеткен емес. 13, достар, мына қараңдаршы. Все, көтерілген сияқты, кішкене болсын көтерілді. Былай не істеп жібереміз. Все, 57. Кеттік, достар, енді қазір секіретін боламыз мына суға. Так, оппа, оппа дейміз да. Үй, тұншығып қалайын дегенсің ғой. Достар, онда осымен видеоны аяқтау керек сияқты. Жалпы 11 минуттай болып қалыпты видеом. Так, достар, бүгінгі видеода сіздермен бірге мен болған Жасұлан. Айтпақшы, өтіңдер, мынаны салыстырыңдар, достар, скин ұқсады ма, ұқсамады ма? Ұқсаған болса, комментке жазып, лайк баса кетейік, достар. Осымен бүгінгі видео сіздермен бірге болған Жасұлан. Сау болыңыздар, достар.